Қошақаным мен, құлыным, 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 Алла бере салған. Сәлем, мен болашақ сүйікті отбасым. Мен сіздердің көптен күткен болашақ сәбиіңізбін. Мен әлі кішкентаймын, бірақ сіздерді уже қатты жақсы көремін. Аташым, сіз өте қамқор жансыз. Ертең маған көп ойыншық алып беріңізші. Ал әже, сіз әлемдегі ең мейірімді жансыз. Кейін маған көп тәтті алып бересіз ғой, иә? Отбасым, мен сіздерді көруге қатты асығудамын. Мен сіздерге береке мен бақыт әкеле жатырмын. Сіздермен әлі көріспесем де, ең бақытты сәби мен болатыныма сенімдімін. Маған қамқор болыңыздар. 9 айдан кейін кездескенше. Бұйырса, отбасымызға сүйеніш тегі бар бір бүлдіршін қосылады. Сәлеммен, сіздердің болашақ бүлдіршіндеріңіз.